Ганс Христиан Андерсен. Мейірімсіз князь. Оның жатпай тұрмай бар ойлайтыны жер жаханды бір өзім бағындырып, қайтсем ашсам алақанымда, жұмсам жұдырығымда ұстасам деген қара пиғылы болыпты. Сөйтіп жан жағындағы көршілес елдерді бірінен кейін бірін басып ала береді. Оның әскері жүріп өткен жердің ойран топыры шығады. Егінді таптап, шаруалардың үйлерін өртейді. Өрттің қызыл тілі айналасындағылардың бәрін жалмап, ағаш талқаптарды тып-типыл етті. Ал жеміс жидектердің мәуелері бұтақта салбырап тұрған бойда күйіп жатады. Жүргөктегі жас баласын бауырына қысқан байғұсана тығылатын жер таппай, жанып жатқан үйдің қабырғасына қалқаласа, тіміскілеген әскер оны да тауып алып ойына келгенін істейді. Жауыз күш зұлымдықтан басқаны білмейді, бірақ мейірімсіз князь үшін мұның бәрі ас сияқты, немесе үйреншікті іс сияқты болды. Күннен күнгі оның айбары артып, атын естіген адамның аза бойы қаза тұрып, қандай әрекет жасаса да жолы болып отырды. Жаулап алған қалаларынан ол қазына байлықты, асыл бұйым мен алтындарды керуен-керуен тасып жатты. Оның шаһары қазына мүліктің астында қалды. Жаһанда мұндай теңдесі жоқ байлық сирек шығар. Ол тамаша сарайлар, шіркеулер мен мұнаралар, ғажайып ғимараттар, әсем қақпалар соқтыруға жарлық етті. Бұл керемет салынған қорғандарды көргендер тамсанып, қандай ұлы князь дейді бір ауыздан. Ал оның жат елдердегі істеген сұмдықтары мен зұлымдықтары туралы ешкім ойламайды. Тапталған, тоналған, өртенген қалалардағы елдің көз жасы мен зарын ешкім естімейді. Ұшан теңіз байлығы мен ғажайып ғимараттарына көңілі толып, марқайған князь өзі де, мен қандай ұлымын, ой дегенмен болмаған ас әлі. Әлі де болған үстіне бола түсім. Әлімде ешкімнің байлығы менімен теңдесуге тиіс емес. Мен бәрінен асқақ тұруым керек, деп ойлайды. Тағы да жорыққа аттанады. Айналасындағы елдің бәрін өзінің қол астына қаратты. Келе-келе қаһарлы князь хан сарайында және алаңдарда өзіне ескерткіш қойғызбақ болыпты. Және құдайға мінәжат қылар үлкен ордадағы тәңір бейнесінің қақ алдында да тұрғызғысы келді. Әй, бірақ діндарлар, князь, сен ұлысың, бірақ құдай сенен де биік, біз мұны жасай алмаймыз, дейді. Жары айт, олай болса, дейді қаһарына мінген князь. Ендіше мен құдайдың өзін күлетем. Шексіз астамшылық желігімен князь аспанда ұшатын кеме жасауға жарлық берді. Кеме айрықша сәнді жасалды. Тотықұстың құйрығына ұқсас әр түрлі бояулармен айшықталып, сан мың көз орнатылды. Шын мәнісінде бұл көздер мылтықтың үңірейген аузы еді.
Княз келіп кемеге мінді. Оған тек бір серпені басса жеткілікті. Әр мылтықтан ажал отын себелеп, мыңдаған оқ ұшып, сол сәтте мылтықтар қайта оқталып жатады. Кемеге 100 дауылпаз қыран жегілген. Міне, олар кемені қауырсын құрлы көрмей, шарқтатып аспанға көтеріп, күнге қарай зымырап барады. Жер төменде көзгі әрең-әрең шалынады. Тау мен орман әуелгідегі жыртылған аңыздай қатпар-қатпар болып көрінсе, біртіндеп географиялық картадағыдай теңбілге айналып, келе-келе қалың бұлт тұманның арасына еніп, бұлдырап көзден мүлде ғайып болды. Дауылпаз қырандар зулдап шырқау биікке көтеріліп барады. Көтеріліп барады. Сонда Құдай тұрып, өзінің сансыз періштелерінің бірін оған жіберді. Қаһарлы князь оны бұршақтай жауған оқпен қарсы алды. Алайда қас алмастай жарқылдаған періште қанатына оқ дарымай, тайқып ұшып түсіп жатады. Тек әппәк қауырсынынан жалғыз тамшы қан шығып, дәл князь отырған кемеге тамады. Тамған бір тамшыған ағашқа сіңіп терең дарып кетеді. Солақ екен, кеме түбіне мыңдаған пұт қорғасын құйғандай ауырлап, төмен қарай құлдилай жөнеледі. Кеме төмен қарай адам айтқысыз жылдамдықпен зымырай. Қырандардың қанаттары қайырылып, сынып жатады. Кеме екпінінен тұрған желдің күшінен князьдің құлағы тұнды. Өзір түген қалалардың түтінінен құралған бұлттар жан жақтан қаумалап, оны қоршап алғандай, біресе алапат айдаһар болып ысқырып, ысылдап тілін жалаңдататындай, біресе тау тасты жапырып, аузынан от шалын бүркіп таяп келіп қалғандай. Князь қорқыныш пен үрейден кеме түбінде шала жансар күйді дәрменсіз жатып қалды. Ақыры кеме орман ағаштарының қалың бұтақтарына тірелді. «Мен Құдайды жеңем!» дейді князь. «Оны жеңемін деп өзіме ант бердім. Қайтсем де орындайым!» дейді. Ол жаңадан ауа кемелерін жасауға бұйрық берді. Бұл кемені 7 жыл жасады. Аспан астындағы ғаламат айқасқа дайындалған князь бар қару жарағын найзағай оғына суарып, өзі жауап алған ұлан байтақ үлкенің бәрінен әскер алдырды. Жер қайысқан ұшы-қиыры жоқ қалың қол жиналды. Қалың қол әмір күтіп дайын тұр. Князь да кемесіне беттеді. Сол арада Құдай оған зауалға бір үйір маса жіберді. Бар болғаны кішкене ғана бір үйір кәдімгі шіркей. Шіркейлер князьдің айналасынан қамалып, ызындап, бетін, қолын талай бастайды. Ол ашуланып, қылышын жұлып алып, олай бұлай оңды солды сермейді, бірақ тек ауаны ғана тілгілейді. Бірде бір масаға тигізе алмайды. Сонда ол тұрып, үйден бағалы кілемдерді алып шығып, бірде бір маса кірместей
өзін басынан аяғына дейін орап тастауға бұйырды. Хан жарлығы орындалды, алайда бір маса ебін тауып ең астыңғы кілемге кіріп кетті де зорғалап князьдің құлағына барып шағып алды. Сол сәтте князьдің қанына от түсіп кеткендей, тамыр-тамырына қуалай лап беріп ысып, умыйынан бірақ шықты. Солақ екен, ол арпалысып, кілемнің бәрін тас-талқан қылып шешіп, үстіндегі киімдерін тік қоймай жыртып, лыпасыз аласұра, селкілдеп, өзінің жер қайысқан зәрлі әскерлерінің алдында абыройы әбден төгілді. Ал олар Құдайды құл етем деп жүргенді шіркейден жеңілген есуас князьдің қылығын келемеждеді.